Еліміз бойынша өтіп жатқан қалық санағының аяқталуына 20 күн қалды. Біздің өңірде бұл жұмыстардың орындалу барысы қалай? Облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың қатысуымен өткен жиында осы мәселелер жан-жақты зерделенді. Жалпы қалық санағының аяқталуына 20 күн қалса, онлайн тізімге тіркеу уақытының бітуіне 4-5 тәулік қана қалды. Облыс әкімі статистика департаменті басшысына жұмысты жеделдету қажеттігін ескертіп, санақтың қаншалықты маңызды екендігін айтты. Сондықтан жауаптылар күн-түн демей осы іске білек сыбана кірісуді тапсырды. Жиналыстар айтқан болатынмын, санақтың қандай маңызы бар екендігін. Ертең санаққа байланысты болады алатын қаржыларымыз, әсіресе республикадан алатын қаржымыз, аудандардың облыстан алатын қаржысы халықтың санына байланысты болады. Сондықтан бұған өте жауапкершілікпен қарамасақ болмайды. Статистика департаменті, Ерназар Сейітханұлы, әкімдермен жұмыс істеу керек. Сіз ертеңнен бастап, күнде таңертең жұмысыңызды әкімдермен бастауыңыз керек. Кейбір аудандарда айтпағанда, Тараз қаласының өзінде маңызды науқанның жүргізілуі мәз болмай тұр. Бұған бірден бір себеп санақ өткізу бекеттерінде тіркеу жүргізетін жұмысшы қолының жетіспеушілігі. Сондықтан осы 20 күннің ішінде бар мүмкіндікті пайдалану керек деген жауаптылар санақ жүргізуге нақты көмек көрсету үшін Тараз қаласынан аудандардан мемлекеттік қызметкерлерді ұсынуды сұрады. Бүгінгі күнде интервьюлер тапшылығы мәселесі бар. Облыс орталығы Тараз қаласында 74 адам жетпейді және Шу ауданында 11 адам. Кадр мәселен шешуге көмектесулеріңізді сұраймыз. Санақ жүргізуші жұмыстан шығуда. Тараз қаласы бойынша негізінен студенттер өткені оларға жеңілдіктер беру мәселесі шешілген жоқ бүгінгі таңда. Жиында жауаптыларға тапсырма берген аймақ басшысы алыс елді мекендер мен саяжайлар және интернет байланысы нашар жерлер назардан тыс қалмауын тапсырды. Басқа жақтан көшіп келген қандастарымыздың да есептен тыс қалмауын ескертті. Қасымжан Байкүшеков, Руслан Сандыбаев, Жамбыл Ньюс.